баяғы жартас, сол жартас. Бүгін жылту маусымына дайындықты пысықтаған үкімет басшысы өңір әкімдерінің нем құрайлығын айтып біраз сынға алды. Алты облыста дайындық төмен, сонымен қауіп қатердің алдында тұрған қай өңірлер үкімет отырысынан Ая Мүтәлі тарқатады. Жылыту маусымының басталуына бір айдай уақыт қалды. Бүгін салаға жауапты министрлер мен бір қатар облыс әкімдері үкімет басшысына дайындық барысы жайлы есеп берді. Нәтижесінде бір қатар проблеманың шеті шықты. Қазір әсіресе өңірлерді көмірмен қамту жағы ақсап тұр. Биыл елімізге 8,6 миллион тонна қатты отын қажет болса, өңірлерге оның 1 миллион тоннасы жеткізілген. Яғни жоспардың 88% орындалмаған. Өңірлермен бірлесіп жедел штабты құрды. Осы штабтың жұмысының барысында қазіргі таңда ең басты мақсаты көмірді уақытылы жеткізу. Осы жұмысты менің және министрліктің тұрақты бақылауында болады. Жақсы, жеке бақылауыңызды ұстаңыз. Ал Қарағандыдағы күрделі жөндеуден өтуі тиіс болған қазандықта құрылыс жұмыстары тіпті басталмағаны белгілі болды. Ал Маңғыстау мен Батыс Қазақстан облысы әкімдігі әлі күнге мердігерді анықтамаған. Қостанай, Шығыс Қазақстан облысы мен Шахтинстегі жылу орталықтарындағы жұмыста кестеден кешігіп жатыр. Премьер-министр қаржы уақытында бөлінсе де жүйелі жұмыс жоқтығын айтып сынады. Үш ай бұрын қауіп-қатердің алдын алып, шұғыл шаралар қабылдау қажеттігі туралы тапсырма да аяқсыз қалғанын айтады. Бүгін басшылардың көпшілігі қанша жерден сенімді сөйлеуге тырысса да, жұмыстың нәтижелі болатынына мен анық көзім жетіп тұрған жоқ. Үш ай өтті, баяғы жартас, сол жартас, өзгеріс шамалы. Жылу электр орталықтарының да берешегі артқан. Биыл 10 нысан отын үшін 20 миллиард теңге қарыз. Министр Алмас Адам Сатқалиев төлемді кешіктірген кәсіпорындарға ескерту жасады. Берешегі 18 миллиард 307 миллион тенгені құрайды. Сондай-ақ Богатырь Комар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі алдында 3 миллиард 462 миллион тенге сомасында берешек бар. Энергетикалық кәсіпорындар берешекті өтеуді жеделтеу тиіс. Сонымен жылыту маусымына дайындығы нашар өңірлерге уақыт берілді. Олар 1 қыркүйекке дейін мектеп, балабақшаны, ал 15 қазанға дейін аурухана мен басқа да әлеуметтік нысандарды жылумен қамтамасыз ету қажет. Ал қазандықтағы жөндеу жұмыстарын қыркүйектің соңына дейін аяқтауы тиіс. Әйтпеген жағдайда қатаң жаза бар. Олжас Бектенов, тиісті тапсырмалар орындалмаса, өңір әкімдерінің салаға жауапты орынбасарлары тікелей жауапқа тартылатынын ескертті. Ая Мүтәлі, Сұңқарбек Қайсин, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.